Сенде көрген туыстарым көп ұзамай қайтыс болады. Қазақша мистика. Ерекше жаратылған ештеңем жоқ. Кәдімгі қарапайым адамның бірімін. Орта мектепте тарих пәнінен сабақ беремін. Өз өмірімді соңғы кездері зерттеумен айналыса бастадым. Сіздерге қызық болса, мына бір жайтты баяндап көрсем деймін. Мен 6 жасында аттан құлап, 40 күнде ауруханада ес-түссіз жатқан екенмін. Ол кездер қазір мүлдем есімде жоқ. Есімде қалғаны мен бір нүктеге қадалып таңнан кешке дейін тапжылмай отыра беретінмін. Көзім нүктеге қадалғанымен санам басқа әлемді шарлап жүретін. Әлі күнге дейін өзім түсінбеймін. Мен сонда параллель әлемде жүргенде күй кешетінмін. Еш қорқынышсыз. Планетадан планетаға еркін ұшып жүремін. Бірде әке мені орындыққа таңертең отырғызып қойып, өзі теледидар қарап жатыпты. Кино бітіп, тағы бір-екі хабар көрсе керек. Содан ұйықтап кеткен. Кешке анам жұмыстан келгенше, мен сол орындықта қозғалмай отырыппын. Сол 6 жасымнан бастап, мектеп бітіргенше мен психиатриялық тізімде тұрдым. Мен өмірде көп түс көрмейтін адам. Түс сияқты әлемді күндізде. Көзімді ашып отырып ағаралай беремін. Жаңадан үйленген кезде әйеліме айтсам, ол шошып жылай беретін. Қазір бәрі үйреніп алды. Өйткені мен түсті өте сирек көремін. Егер түсімде бір адамды анық көрсем, ол туыстарымның бірі болса, міндетті түрде ертеңінде бізге қаралы хабар жетеді. Алғаш үйленіп, тұңғышымыз дүниеге келген күні мен өзімнің қайынатамды түсімде көрдім. Қайынатам маған ақылын айтып, батасын берді. Таңертең тұра сап, келіншігіме бардым перзентханаға. Терезеден айқайлап, сенің әкең түсіме кіріпті. Маған батасын беріп, көп өсиет айтты деген. Келіншегім риза боп, жадырап қалды. Ал сол күні түстен кейін, қайынатамның аса өзенге ағып кеткені белгілі болды. Екінші рет өзімнің туған класстасым Жақыпбек түсіме кірді. Екеуміз тете өскен едік. Көрші тұратынбыз. Түсімде Жақыпбек қалаға теңселе басып келе жатыр екен. Кенет, ол жолдан өте бергенде құйындай зулаған әппақ Волга Жақыпбекті жаңа құрлы көрмей ұшырып түсірді. Қорқынышты түсімнен шошып ояндым. Дәл сол күннің кешкісінде апақ-сапақта Жақыпбектің үйінен олардай шулаған дауыс естілді. Жаным қалмай жетіп барсам, Жақыпбектің өлі денесін көліктен түсіріп жатыр екен. Мен осылайша 9 мәрте аян түс көрдім. Бәрінде көрген адамдарым ертеңде отнеге аттанып жатты. Тіпті, өзімнің анамның да өмірден қайтатын күнін біліп тұрдым мен бейбақ. Анам түсіме кіргенде ерекше нұрланып жүрді. Үйімізде той болып жатты ма, әйтеуір адамдардың қарасы көп болды. Әке мен анам ақылдасып, қонақтарды күту тәртібін ақылдасып жүрді. Мен олардың бәрін әйнек сыртынан көріп тұрғандай әсерде болдым. Анам тербеле басып, жеңіл қалықтап жүргендей болды. Анам қонақ күткенді жақсы көретін жан еді. Кенет, үлкен үйден шығып, ет сақтайтын сарайға кіріп бара жатқанда, анам жерге сылқ етіп отыра кетті. Бір-екі секундтан соң анам жерге жантайып құлап, айналасына адамдар қаптап кетті. Анамның жүрегі ауыратын еді. Жүрегі тоқтап қалды деп шулап жатты адамдар. Ертеңіне тұра салып, анамды айнал шықтап жүріп алдым. Тағдырға қарсы тұра алмайтынымды білемін ғой. Бірақ, түсімдегі жағдайды өзгертіп көрмек болдым. Анам денсаулығым жақсы деп бой бермеді. Түске дейін күнделікті үй шаруасымен айналысып, еш күдік байқалмады. Мен түскі асымды ішіп болған соң, аудан орталығына қарай таға сатуға кеткен әкемді алып келмек болып жүрдім. Құрғыр жүрек бір жамандықты сезетіндей тыпыршып кетті. Келіншегіме анамды тапсырып, көзіңнен таса алма деп айтып кеттім. Мен аудан орталығынан келгенде, есік алдында адам қарасы көбейе бастапты. Әкем маған күдіктене қарайды. Мен әкеме көрген түсімді айта алмадым. Бірақ іштей сезіп тұрмын. Сөйтсек, мен аудан орталығына кеткеннен кейін 10-15 минуттан соң анамның бір кездер жоғалып кетті деген туған інісі орыс келіншегін 3 жылын ертіп жетіп келген ғой. Оны баяғыда өлдіге жорып, асын беріп тастаған анам туған інісін көріп, оның тірекеніне аңтарыла қарап тұрғанда жерге құлап түсіпті. Содан бері мен ұйықтауға, ұйықтап кетсем түс көруге қорқатын болдым. Автор Әбсәмәт Зұлпықаров, оңтүстік Қазақстан облысы.
Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.